мынау зікірдің қаншалықты қажеттілігі бар жеке тұлғаға және мына біздің қоғамға? Зікір дегеніміз ол Аллаға мадақ айту. Енді Құранда мынандай бір аят бар: менен сұрасаңдар дейді, Алланың атымен сұраңдар дейді. Сонда Алланың атын, бәрі 99 Алланың есім бар, бәрі мақтау. Аса қамқор, ерекше мейірімді, күш иесі дегендей. Демек, біз зікірді мақтап атқанда, зікір мен Алланы мақтап атқанда қай есімді? Сол сипатта Алла бізді еске алады екен. Еске алады деген соны береді деген сөз. Біз қолым жайып, е Алла маған мынаны бер, мынаны бер деп отырғанда, ол Аллаға ондай қабыл етпейді ол кезде. Сен зікір айтып отырғанда, кодовый сөзін айтқанында, самат, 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 Алла, мұңсыз Алла, мұңсыз Алла, мұңсыз Алла деген сөзді, соны ғана қабылдайды. Сонда мендегі мұңды, проблеманы, соны алып тастайды екен.